Дәрігердің көмегі кез келген елді мекенде әрдайым қолжетімді болуы тиіс. Елбасының тапсырмасына сәйкес, үкімет келер жылдан бастап медициналық фельдшерлік қызмет сапасын арттыруға қосымша 5 миллиард теңге бөлмекші. Дәрігерлердің жалақысын кезең-кезеңмен 20%-ға өсіруде міндеттелді. Ал тиісті ғимарат құрылысы өңірлерде мемлекеттік және жекеменшік әріптестік арасында жүргізілуде. Мәселен, Ақтөбе облысында жыл соңына дейін 2 дәрігерлік амбулатория қолданысқа берілуі тиіс. Қобдаудан Талысай ауылындағы жаңа дәрігерлік амбулатория күніне 25-26 емделушіні қабылдайды. Медицина мекемесінде тағы 3 елді мекен тұрғындары қаралады. Барлығы 2000 жарымға жуық тұрғынның саулығына 3 медбикемен 1 жалпы тәжірибелі дәрігер жауапты. Толқын Әбдіхалықованың 20 жылға жуық дәрігерлік тәжірибесі бар. Әрине, айлық өсіп отырғанына қуанып отырмыз бәрімізде. Жас мамандардың жұмыс жасауына барлық жағдай жасалып отыр. Сондықтан да жас дәрігерлерге бітірген осындай ауылдарға келіп жұмыс жасап еңбек етуіне шақырамын. Расында да ауыл аймақтағы медициналық қызмет сапасы айтарлықтай алға басқан, оның бір ғана дәлелі соңғы 2 жылдың ішінде 19 дәрігерлік амбулатория салынды. Жыл соңына дейін тағы 2-у қолданысқа берілуі тиіс. Бұлардың барлығы мемлекет және жекеменшік әріптестік аясында бой түзеген. Бүгінгі күнде мына жаңағы ғимаратымызда ем-дом алып жатырмыз. Бұрын ауылдың шетінде ескі ғимарат болды. Бұрын ол ауылдық аурухана, сонда қаралып жүрдік. Енді ауылдың шетінде кішкене алыстау болды. Мына ауылдың ортасында өте халыққа ыңғайлы. Аудан орталығынан таяқтастам жерде орналасқан ауылдың болашағы зор. Бүгінде 200-ден астам түтіні бар елді мекенге көгілдір отын жүргізілген. Жыл соңына дейін ауыз су жүйесі іске қосылуы тиіс. Жергілікті халық ауыл шаруашылығына ден қойыпты. Жаңғана ауылдық округтің өзінде 11 шаруа қожалығы бар. Мансұр Есқожин, Айбек Дауытов, Гүлмира Досмұратова, Ақтөбе облысы, хабар 24.